Қазақстанда велоспорттан 4 жылда бір өтетін Азия ойындарына іріктеу басталды. Оған 180-ге жуық шабандоз ұлттық құрама қатарына енуге бақтарын сынайды. Бүгін Талдықорғанда құрамына жасақтайтын ұлттық чемпионат басталды. Шараға жасөспірімдер мен спорт шеберлері және пара велошабандоздар қатысуда. Жетісу өңірінде өтіп жатқан ұлттық чемпионатқа еліміздің 15 аймағынан шабандоздар келіп қатысып жатыр. Бас аяғы 180-ге жуық спортшы, 10-18-і паралимпиадашылар. Байқау 5 күнге созылады. Бүгін топтық кезеңі басталды. Бірінші болып жетісулық құрама бастады. Осы жарыстың мақсаты негізінде бізде күзге таман Азия ойындары болады. Соған Қазақстан құрама командасы құру мақсаты және ендігі жылы Парижде өтетін олимпиада ойындары бар, соған лицензия, ұпай жеңіп алу мақсатымен. Бүгінгі дайындық өте жақсы. Бүгін осы жарысқа қатысатын біздің ең үздік спортшыларымыз, Қазақстан бойынша профессионалдарымыз бар ішіндегі, және әйелдер ішіндегі профессионалдар да бар. Бүгінгі жарыс өте үлкен дәреже деп санаймыз. Чемпионатта спортшылар топтық кезеңде және жеке дара жарысып өтеді. Үздіктерді жылдамдықтарына қарай анықтайды. Жетісулық құраманың қатарындағы Игорь Чжан бар. Велоспортпен 13 жасынан бері айналысып келеді. Бүгінде Астана кәсіпқой велоспорт клубының сапында өнер көрсетеді. Осыған дейін әлем және Азия біріншілігіне қатысып, талай жүлдені еншілеген. Бірақ ол үшін бүгінгі чемпионат маңызды. Мен негізі Азия ойындарына баруға жолдамам бар, бірақ бүгін үйдегі өтіп жатқан жарыс мен үшін маңызды. Мұнда жеңген әсіреде керемет. Бұйырса бар күш-жігерімізді салып, тырысып көреміз. Бұл чемпионатта жеңімпаз атанғандарға ақ жейде табысталады. Сондай-ақ алдағы бір маусым бойы сол жейдені барлық жарыстарда кию құқығына ие болады. Бұл олардың ел біріншілігіндегі үздіктер деген белгі. Нұржан Қасаболатов, Ғабит Қадырахман, Жетісу арнасы.